медициналық санитариялық алғашқы көмек жүйесі эпидемияның бастапқы белгілерін анықтап тосынсын қатерлерге қарсы әрекет ету ісінде маңызды рөл атқарады дәрігерлердің басқосуында қасым жомарт тоқаев осылай деп ковид пандемиясын еңсеруге үлес қосқан барлық медицина қызметкерлеріне алғыс қайтты сондай ақ салық сақтау жүйесі кезгілген күрделі жағдайға дайын болу үшін оған қолдау көрсету керек деді ауру сырқаудың белгілерін бастапқы кезеңде анықтау үшін де медицинаның әлеуетін арттыруды жалғастыру жет. одан бөлек президент елдегі сала серпілісіне әсер етіп жатқан шараларға арнайы тоқталды елімізде барлық баланы профилактикалық медициналық тексеруден өткізуісі жолға қойылған әрбір ірі елді мекенде жастардың денсаулық орталықтары жұмыс істейді деуге болады жыл сайын үш миллионға жуық ересек адам скрининг және кәсіби тексеру бағдарламасынан өтеді ауыл тұрғындарының медициналық қызмет алуына бірдей мүмкіндік жасау үшін біз бір бірқатар реформа жүргіздік нәтижесінде 2018 жылдан бастап ауылдардағы алғашқы көмек көрсету пункттерінің саны үш еседен астам көбейді президент дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының қолдауымен мемлекеттердің медициналық санитариялық алғашқы көмек жөніндегі коалициясын құруды ұсынды бұл бірлестік тұрғындардың саулығы мен алғашқы көмекті жетілдіруге бірлескен ұсынымдар әзірлеуге мүмкіндік береді қасым жомарт тоқаев медициналық санитариялық алғашқы көмек көрсету саласын жалпы денсаулық сақтау жүйесін одан әрі дамытуда жастарға зор сенім артатынын атап өтті